Ақтөбеде көпқабатты үйлердің аулаларындағы қоқыстарды уақытында шығармаған мердігерлерге айыппұл салына бастады. Сонда яқ жаңа контейнерлерге залал келтіріп, орлық жасаған тұрғындарға белгілі мөлшерде әкімшілік айыппұл салынатын болады. Қоқыс шығаратын компаниялар коммуналдық төлемдер түсімінің төмендеуіне байланысты айтарлықтай қаржылық қиындықтарға тап болды. Төлемақы адам басына есептеледі. Ал тұрғындардың саны туралы нақты ақпаратты көбі жасырып қалады. Тұрғындардың айтуынша ең дұрыс шешім контейнерлер саны мен көлемі бойынша төлемді жүзеге асыру. Алайда билік ескі ережелерді өзгерткісі келмейді. Төлем проблемаларына байланысты мердігер компаниялардың бірі жұмыстан бас тартқан. Қазір қалада тек 4 мердігер мен 70 арнайы техника қызмет көрсетеді. Қаржы дағдарысына қарамастан операторлар жаңа қоқыс тасығыштар мен евро контейнерлерді сатып алуда. Қазіргі таңда қала аумағында қаланың санитарлық тазалығын және эстетикалық түрін қалпына келтіруге қала аумағында бас көшелерде осы жер үйлердің аумағында осындай қоқыс жәшіктерін орнату жұмыстар жүргізілуде. Қала тұрғындарының күтіп ұстамауынан жарамсыз болып қалған 1,5 мың қоқыс жәшігі ауыстыруды қажет етеді. Адамдар контейнерлерге көбінесе ескі сантехника мен сынған жиһаздарға дейін тастайды. Бұл үшін енді қатаң жаза қарастырылған, деді қала әкімі контейнерлік алаңдарды аралау кезінде. Тәртіп бұзушылар көшедегі бейнебақылау камералардың көмегімен анықталады. Жалпы өзіңіз байқағандай көп жина мемлекет мүлігі бұзылып, соның ішінде бұзған адамдарын анықтау мәселесі. Оны енді өзім тікелей тұрғындарға жеткіздім. Бірақ қазіргі таңда оңға жетпес сондай фактілер бізге түсті. Демек тұрғындарымыз белсенді болса, ол белсенді әлеуметтік желілерде, бірақ ашық түрде осы мәселені бізге жеткізді. Оған қарамастан полиция қызметкерлері өз жұмысын атқарып келеді. Өңірде қуаттылығы жылына 100 мың тонна қоқыс сұрыптайтын кешен салынады. Бұл өз кезегінде қоқысты қайта өңдеу көлемін 30%-ға дейін жеткізуге мүмкіндік береді. Еркебұлан Серікұлы, Жомарт Құдайбергенов, Александр Грабрев, ТДК 42 телеарнасы, Ақтөбеден.